әйтеуір әділеттілік, шындық елді мекешті салтанат құрады. Мен өз басымыз соған сенем. Мен әлекеңді танысқаным бір қызық жағдай. Айтан Нұсқан деген азамат болған. Ол бір ғажап, сондай белсенді, ойшыл азамат еді. Тұлғалы кісі еді. Сол Айтекең мына осы Қазақстанда алғаш рет Мұстафа Шоқайдың екі томдығын даярлады. Екі томдығын осыдан Яш Түркістан журналы бойынша. Сол даярлап жүр бір күн айтты. Мына Райымбекте Әлімбаз деген азамат бар, соған барып қайтайық деп. Сол екеуміз сол неге Райымбекке бардық, бүйтсек Әлекең сол Райымбекте үйде тұрады екен, жер үйде тұрады екен. Сонда сөйлесіп қалдық, сөйтсем Әлекең өгіздің ғой деймі, ұлы хор империясының тарихын аударып жатыр екен, екі томдық. Сонда таныстық. Ал енді мен байқағаным, Әлекең бұл өзі жалпы базалық білімі әдебиетші, филолог, ұйғыр тіл әдебиетін меңгерген кісі. Ұйғыр ағайындар бұл кісіге меніңше риза, өйткені ұйғырлардың соны орта ғасырдан бері тарихын, әдебиетінің тарихын жазған осы Әлімбас Дәулетхан. Жазғанда әдемі жазды, ұйғырлар оған өздерінің премиясын берді, сыйлығын берді. Оған Әлекең лайық болады. Әлекең, ол мен сол байқағаным әдебиет арқылы келді тарихқа. Мынау бізде тарихшылардың көбісі құрғақтау болады, сөзі құрғақтау. Ал әдебиетке, ғылымға жан бітіретін бұл сезім ой ғана емес. Ол әдебиетке жан бітіретін бұл сезім, сезім болу керек. Анау интуиция болу керек. Интуиция жазушыда мықты. Ақындарда, шығармашылық адамдарында мықты. Ал енді сол мынау ғылыми тарихты, осы тарих әдебиет арқылы келгені бұл Әлекеңнің Әлімғазының бір ерекшелігі артықшылық деп айтуға болады. Әлекеңде жазушылық бар, ғалымдық бар, тарихшылық бар. Әлекең сондықтан, Әлекеңді мен өз басым осы тұрғыдан танимын, осы тұрғыдан білемін. Содан кейін осы нәрсе Әлекеңнің мына өмірге деген жалпы өзінің халқына деген қатынасын қалыптастырған жаңа қасиеттер ғой деп ойлаймын. Мынау Қытайда қатынас, Қытай мәдениетіне, әдебиетіне қатынас бұл күрделі нәрсе. Мен келіп, мында біздің ағайындар бар қазір, сол ар жақтан келген ағайындар. Мен сөйлесем, пікірлесеміз. Ал бірақ мен кейбір ағайындар, ғалымдар, жазушылар, шығармашылық кісілердің көбісі Қытай әдебиетінің, мынау Қытайдың соған қатты ықпалына түсіп қалған, Қытайдың саясатына ықпалына түсіп қалғандар бар. Ол өмір ғой. Оны жоққа шығаруға болмайды, ол факт. Біздің мысалы кейде орыс мәдениеті мен тілінің ықпалына түсіп қалғанымыз сияқты. Бірақ өз рухын еркін сақтаған, тәуелсіз сақтаған тұлғалар, ол ар жақты болсын, бер жақтағы болсын, біз үшін өте қымбат. Ол шығармашылықтағы болса, ол тіптен жақсы. Мынау Әлекеңнің бір ерекшелігі, Әлекең сондай өзінің рухының тәуелсіздігін, еркіндігін сақтаған. Еркін сөйлейді, еркін. Кейде асып та кетеді, ол да бар. Асып та кетеді бар Әлекең. Бірақ тіп қазығы өз өзі мықты адам. Адамға өмір беретін, күш қуат беретін бұл ақыл сезім. Оның да рөлі бар, оның жоққа шығаруға болмайды. Осы Әлекең кейін кездерде мысалы аздап сырқаттанады, бірақ сол Әлекең осы сол сезім, күш қуат, рух арқылы келе жатыр. Осында кісілер тарихшы мамандар айтты, Әлекеңнің қазақ тарихына қосқан үлесі туралы. Оған ешкім мәлімдеме болмайды. Ал Әлекең осы біздің руханиятқа берген өзінің үлесі бар, өз орны бар, жолы бар. Сол біз соған қуаныштымыз. Әлеке ұзақ өмір жасаңыз, сіздің болғаныңыз біздің қатарымызда жақсы деп. Рахмет. Мен кішкене әлекең өмірінен қазақ теледидарына келген сәттерінен қысқаша айтайын деп тұрмын. Өздеріңіз білесіздер, 90-шы жылдарға жақындаған кезде бір бетбұрыс деген басталды. Бұрыста кемшілікті айтуымыз керек болды, біз кемшілікті айттық, бірақ оның әр жақтағы терең мәніне, ұлттық міндет дегеннің қалтарыста қалғанына ашып көрсетілмедік. Ұлттық код дегеніміз ғой, сол ұлттық кодтың ұлттық міндетінің деген түсінікті алғаш бір теледидарға әкелген, соның алғаш қарлығашы осы Әлекең еді. Әлекең ұлттық міндет дейді, ұлттық міндет
Мен тамай отқында деп осы бәріміздің қабысы барқын сәмет қалқын ба десеміз бауы. Деп жоқ олай емес екен, соның бізге жік-жігімен ашып, сала-саласын көрсеткен экономикадағы, саясаттағы, әдебиеттегі, мәдениеттегі оның өзгешіліктерін айырмашылықтарын көрсеткен осы әлекеңнен кейін Айтекен қосылды. Айтекен әлгі лездіме деген болады. Аптан хабарларды талдайды, алдағы хабарларға нұсқау береді, медеу береді. Сол Айтекен идеясы біздерді іздендірді. Сол әрбір хабардың өзінің жобасын, осы кісілердің идеясынан ой ала тұрып жалғастық. Сөйтіп мен мәкенді таптым, ғалым тәкенді таптым, мына ислам отыр, исламдарды таптым, солай хабар жасаған едік. Әлекен идеясын ескерген, оны пайдаланған жігіттер көп болды. Әлеке 70 жасыңыз құтты болсын, жасай беріңіз. Тарихымның қасын бірі болып жүре беріңіз. Кезек Әлемғазы ағамыздың кітаптарының тұсау кесеріне келді. Мына кітаптарды атай кетейін. Ағамыздың 5 кітап шығарып отыр. Соның біразы кәдімгі халықаралық түркі академиясы ол кітаптарды шығарып берген. Біразы мына институттың ғылыми кеңес ұсынысымен шыққан. Кітаптардың аты «Зар заманның шерді шежіресі», «Либай қазақ емес», «Өмірінің өзегі ел мен жердің тарихы», «Ежергі түркілі» және 5-ші кітаптың аты «Ұлы Хун империясының тарихы» 2-ші сол. Бұндай қазақтың азаматтары саусақпен санарлықты. Маған бірде бір телехабарда Талдықорғанда мына репрессияға байланысты телехабарға шақырып сонда маған сұрақ қойды сонда. Тікелей эфирде отырмыз. Қазір зиялы қауым бар ма? Деді. Мен айттым, кешіріңіздер дедім. Қазір сіздер маған ұрсасыздар. Зиялы қауым, қауым. Зиялы адам емес. Қауым кешегі ең соңғы ағаңдарменен біткен. Содан бері қарай зиялы саусақпен санайтын азаматтар бар. Ағаларымыз, алдымыздағы інілеріміз бар, бірақ қауым бола алмай жүрміз. Өйткені ақын жазушылар, ғылыми адамдар барлығы не істерін білмей жүр. Басы қосылмайды. Сондықтан да бұл қалай қауым болады. Қазақ үшін жанын пида етуге бар азаматтар бар қазір. Бірақ оны қауымдасуға мүмкіндік бермей жүргендер бар. Беделді мынау Ахмет Байтұрсыновтан тіл білім институтының ұжым бар. Осы институттың коллективтің атынан, көпшіліктің атынан Әлімғазыға құттықтауға келдік. Аса қадірлі Әлімғазы Әлімханұлы, адамгершілік пенен ғалымдықтың туын биік ұстаған, әрдайым әділдікке құштар, білгір ғалым ретінде сізді туған күніңізбен құттықтай отырып, қазақ тарихының мерейін алдыру жолындағы қажырлы еңбектеріңізге жеміс тілейміз. Құрметпен Ахмет Байтұрсынов атындағы директоры профессор Ерден Қажыбекұлы.